Қытайдың Тяньцзян мен Шанхай қалаларында коронавирус жұқтырудың жаңа деректері тіркелді. Бейжіңге жақын орналасқан Тяньцзянде коронавирус мұздатылған өнімнен тараған. Шаһарда әскери жағдай жарияланды. Жалпы соңғы уақытта Қытайда шетелден келгендерден вирусты жұқтыру дерегі көбейген. Жергілікті билік індеттің екінші толқынын болдырмас үшін қандай шаралар қабылдап жатыр? Толығырақ келесі бейнематериалда. Қытайдың екі шаһарында мұздатылған өнімнен вирус жұқтыру дерегіне байланысты оларды зарарсыздандыру туралы жоспар қабылданды. Мақсат – вирустың таралуына жол бермеу. Себебі соңғы уақытта мұндай оқиғалар жиілей түскен. Тяньцзин қаласында өнімдерді жартылай дайындаумен айналысатын кәсіпорынның бір қызметкері вирус жұқтырып алған. Біз шетелден әкелінетін мұздатылған тағам өнімдерінің шыққан жерін бақылайтын жүйені жетілдірдік. Олардың дайындалған жері белгілі болмаса сатылмауы тиіс. Жаңа талаптар бойынша мұздатылған өнімдерді дайындайтын 1000-нан астам жергілікті кәсіпорын тіркелді. 4500 ет және балық өнімдері туралы ақпарат енгізілді. Тяньцзинде вирус шыққан кәсіпорынның қызметкерлері жаппай тексеріле бастады. Билік шетелден вирус әкелу көбейеме деп алаңдаулы. Бірқатар ел азаматтарына Қытайға кіру уақытша тоқтатылды. Олардың қатарында Англия, Франция, Бельгия, Ресей, Үндістан бар. Бұдан бөлек енді ел аумағына кіру үшін екі тест қатарынан тапсыру керек. Шетелдік азаматтарға Қытайға келмес бұрын нуклеин қышқылы негізінде тест тапсыру талабын енгізу вирусты сырттан әкеп жұқтыру дерегін азайтты. Бірақ бұл 100% кепілдік бермейді. Сарапшылардың пікірінше иммуноглобалин М антиденесіне сараптама нәтижесі тұрақты. Осы екі тест вирусты нақты анықтау мүмкіндігін арттырады. Талапқа сай Қытайды басып өтіп өзге елдерге сапар шеккен азаматтарда тест тапсыруы қажет. Ал Қытайға келсе, екі аптаға карантинге жабылады. Ақпан айынан бері 27 миллионнан астам адам осындай карантиннен өткен. Гүлзия Нақыпқызы, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай.